Кения әскерилері Аш-Шабаб тобына мүше 100-ден астам содырдың көзін жойды. Оққа ашқан ланкестердің бәрінің таяуда автобусқа жасалған шабуылдарға қатысы бар болып шықты. Операция кезінде кениялық әскерилер ланкестердің лагері мен қару-жарақ арсеналында жойған. Еске сала кетейік, таяуда Мандера қаласынан ел астанасы Найробиге бет алған автобусқа шабуыл жасалып 28 жолаушы мерт болды. Артынша аталған ланкестік ұйым бұл оқиғаны өз мойнына алды. Аш-Шабаб ұйымы негізінен көршілес Сомали жерінде әрекет етеді. Бірақ 2011 жылы Кения үкіметі онымен күресу үшін мұнда өз қарулы күштерін жіберді. Бұған наразы болған атышулы топтың ланкестері Кения аумағына жиі шабуыл жасайтын болды.